Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Келесі дәрісіміз транзисторлар түрлері. Транзистордың физикалық эквивалентті сұлбалары транзистордың түрлі қосылу сұлбалары үшін құрылуы мүмкін. Бірақ қосылу сұлбасы өздігінен транзистордың физикалық сипаттамаларына әсер етпейтіндіктен барлық дерлік параметрлері өзгеріссіз қалады. Төменде алтыншы суретте, қазір көрсетем, алтыншы суретте биполярлық транзистордың күшейткіштік қасиеттері идеалданған ток көзін коллекторлық тізбекке жалғау арқылы модельденген. Сұлбада сонымен қатар физикалық элементтер қолданылады. Бұл элементтердің параметрлері таза физикалық мағынаға ие. RB, кішкентай RB, бұл транзистордың база облысының дифференциалдық кедергісі. Оның мәндері шамамен 10 және 110 аралығында болуы мүмкін. RE деп отқанымыз, бұл эмиттер облысының дифференциалдық кедергісі. Ал RK ол ортақ база қосылу сұлбасындағы коллектор облысының дифференциалдық кедергісі. Әдетте R база R эмиттер кедергілерінен үлкен болады. Ондаған немесе жүздеген килоом құрайды. CK деп отқанымыз бұл ортақ база қосылу сұлбасындағы коллекторлық ауысудың сыйымдылығы. Бетта бұл деп отқанымыз коэффициент, яғни ортақ эмиттер қосылу сұлбасындағы эмиттер тоғы берісінің коэффициенті. Оның мәні бетта альфа бөлінген 1 минус альфа. Мұнда альфа деп отқанымыз ортақ база қосылу сұлбасындағы коллектор тоғы берісінің коэффициенті. Физикалық эквивалентті сұлбаларды бейнелегенде тоқтар мен кернеулердің оң бағыттары сәйкес электрондарда реалды тоқтар мен кернеулердің бағыттарымен бірдей деп қабылданады. Өрістік транзисторларға және PN ауысулы өрістік транзисторларға тоқталайық. Үш қабаттан тұратын, яғни PNP, NPN деп айтуға болады, үш қабаттан тұратын басқа соптар қатарына NP типті өрістік транзисторлар жатады. Бұл транзисторлардың құрылымы төменде суретте көрсетілген. Мұнда көрініп тұрғандай үш қабат, яғни NP, PN және PN, NP болуы да мүмкін кері. Так, сонда мына жерде қарап тұрсаңыз, NP, PN, NP, PN болуы да мүмкін. Электродтар сәйкес бастауы, мысалға, құйма және тиек деп аталады. Тиекке Т деп тұрғанымыз 10 кернеу түссе, онда PN ауысулары кері бағытта ағысады. Сол кезде өткізбейтін қабат кеңейеді, ал арна тарылады. Бұл арна тоғының азаюына, сегізінші суретте қазір көреміз, әкеледі. Бұл P типті каналы бар транзистор, яғни бұны P-типті каналы бар транзистор деп атаймыз. Егер түсірілген кернеу шамамен шамадан тыс оң болса, арна жабылады, арна тағы нөлге тең болады. Мен сөйлеп, кері орналасқан қабаттарда N-типті каналды транзистор шығады. Онда арна арқылы электрондар ағады,
kıymağa plus, alına tiyekke minus jalganat. P-tipte kanalı var transistörge oralay. Tiyekke kere kerni belirgendikten ol tokta naşar ötkizet. Bol kayan ağısının kere toğı. Yani өрістік транзистордың кіру кедергісі өте үлкен. Өрістік транзистор кернеумен немесе өріспен басқарылады. Бұл жағынан ол радио лампаға ұқсас болып келеді. Кернеудің міне нөл мәніне тең кезінде мысалы мәндер қабаттар өзара беттеседі. Онда арна жабылып, құйма тоғы нөлге тең болады. Бұл кернеу, қию кернеуі деп аталады. Кіру және шығу сипаттамалары мына 9-шы АБ суреттерінде көруге болады. Сипаттамаларды қарапайым қарастырғанда түзу болуы тиіс және олардың иілу тиек бастау кернеуі неғұрлым үлкен болса, солғұрлым аз болуы керек. Себебі тиектегі кернеу өскенде каналдың кедергісі де өседі. Бірақ қисықтар тез қаныға бастап көлденең бөлікке өтеді. Ол каналға түсетін кернеудің нөлден өзгеруімен түсіндіріледі. Яғни ПН ауысуында кернеу түсуі әртүрлі. Біріншіден бастауға жақын бөлікте болуы мүмкін. Құймаға жақын бөлікте, яғни екеуінің қосындысы екі кернеу үлкен болып кетеді. Сондықтан кернеудің өсуімен каналдың кедергісі өседі, ал сипаттама төмендейді. Оң жақтағы суретте және төменгі ПН ауысулары өзара түйіскенде болатын өте үлкен кернеулерде жағдай келтірілген. ПН ауысулы өрістік транзистордың шартты белгіленуі төмендегі суреттен байқауға болады. Яғни міне тиек, құйма деп тұр, бастау деп тұр. Тиек, құйма, бастау. Мынау П канал болатын болса, мынау Н канал. Енді өрістік транзисторлардың ішіндегі МДЖ деген бұл металл диэлектрик жағдай өткіш өрістік транзисторына тоқталайық. Өрістік транзисторлар, яғни өрістік транзисторлардың ішінде осы металл, диэлектрик және жағдай өткіш транзисторлары немесе МТЖ дейміз, металл, тортық, жартылай өткіш транзистордың басқа түрлерінен өте күшті айырмашылыққа ие. Мысалы, кремний, германий негізінде P-типті электроөткізгішті қарастыратын болсақ, оның суретке көңіл аударсақ, оның бетіне өте жұқа диэлектрик қабаты, өте жұқа диэлектрик қабаты. Көп жағдайда кремний бетіне кремний тотығы өсіріледі. Яғни осындай диэлектрик қабат жағылады. Жартылай өткіштік технологиясында тотықтың қорғау қабатының қалыңдығы 1-2-3 микрометрге дейін, ал диэлектриктің қалыңдығы ол өте жұқа болады екен, 0.1-0.13 микрометрдің аралығында болады. Диэлектриктің үстіне металл қабаты орнастырылады. Металл мен жартылай өткіш арасына электр өрісі түсіріледі. Мына 11-ші суретке көріп отыратын болсақ, қазір міне астында 11-ші суретте электрон энергиясының координатаға тәуелділігінің үш түрі бейнеленген. Міне үш түрі. Ферми деңгейі, мына жерде F деген әріпті қолдансаңыздар, ферми деңгейі міне пункттер сызықтарымен көрсетілген үш суретте де бар. Яғни ферми деңгейі, ал ЕС деп отқанымыз рұқсат етілген зона, ал
EV деп отқанымыз мен төменгі жағында. Бұл бұрынғы біздің валенттік зона деңгейлері. Осы 11-ші суреттегі электрон энергиясының координатаға тәуелділігінің үш түрі белгіленгенін көріп тұрмын. Сол жақта металға жартылай өткішке қатысты теріс кернеу түсірілген жағдай келтірілген. Ол жартылай өткіш бетіне кемтіктерді тартады. Ал электрондарда кері итереді. Басқаша айтқанда, зоналық диаграмма жоғары қарай иіледі. Және тепе-теңді орнағанда бетте кемтіктер саны көбейеді. Ортадағы суретте металға жартылай өткішке қатысты оң кернеу түсірілген жағдай келтірілген. Зоналар төмен қарай иілген, яғни бетте кемтіктер саны тереңге қарағанда аз, ал электрондар көп бола бастады. Әзірге бетте кемтіктер электронға қарағанда көбірек. Оң жақтағы суретте жағдай өзгеше. Яғни кернеу тағы да оң бағытқа, бірақ шамасы үлкен, яғни бетте электрондар кемтіктерден көп. Жартылай өткіш екі аймаққа бөлінеді. Атап айтсақ, тереңінде P типті, ал бетке жақыны N типті. Енді сол жақтағы суретті қарастырайық. Егер құйма мен бастау арасына кернеу түсірсек, онда тоқ жүрмейді. Себебі кернеудің кез келген таңбасында PN ауысуларының ең болмағанда біреуі кері ағысқан. Ал оң жақтағы суретте табаншаға қатысты тиекке оң кернеу керек. Егер бұл кернеу табалдырықтық деп аталатын кейбір кернеуден үлкен болса, онда кемтіктер жартылай өткіш бетінен тереңіне қарай итеріледі де, ал электрондар бетке тартылады. Және олар көп бола бастайды. Бетке жақын индукцияланған N типті қабат пайда болады. Бұл қабат екі алғашқы N типті қабаттарды қосады және құйма мен бастау аралығында тоқ жүре бастайды. Яғни типті N арна пайда болады. Жоғарыда метал ортақ жартылай өткіш өрістік транзисторының сұлбалық белгіленуі келтірілген. N каналды сол жақта тұрған, ал оң жақта P каналды. Мұндай транзисторды индукцияланған каналды MTG, яғни метал тотық жартылай өткізгіш транзисторлары деп аталады. Енді балдар, пиристорларға тоқтап кетейік. Қазіргі уақытта вольтамперлік сипаттамаларында құлама бөліктері болатын, төрт аймақтан тұратын жартылай өткіштік аспаптар кең қолданысқа ие. Бұл аспаптар тиристор, яғни грек тілінен ауыстырсақ, есік, кіру, және ағылшын тілінен ауыстыратын болсақ, резистор, яғни кир деген есік кіру деген білдіретін болса, резистор деген екінші бөлігі сөздің, ол резистор деген ағылшындан алса резистор білдіреді. Тиристор бір алмасып орналасқан P типті және N типті өткіштікті қабаттары бар. Төрт қабатты, 1, 2, 3, 4, цифрым сәл төмен түсіп кетті, мына P1, N1, P2, N2 мына жерде тұру керек. Жақсы, яғни бұл төрт қабатты жартылай өткішті аспап. Тиристордың екі шекті қабаты анод және катод. Ал ортадағының бірі басқару электроды. Яғни суретке көңіл аударатын болсақ, тиристордың құрылымдық сұлбасы, вольтамперлік сипаттамасы және шартты белгілері келтірілген. Шарт белгісі, мынау вольтамперлік сипаттамасы, мынау құрылымдық сұлбасы. Бұл аспапта басқару электроды жоқ.
Және ашылуы мен жабылуы тек тегістерге түсірілген сыртқы ауыстырушы кернеудің өзгеруімен жүзеге асады. Мұндай тегістерлер денистер деген атқа ие болып жүр қазір. Тегістерге суретте көрсетілген полярлы сыртқы ауыстырушы у ауыстыру кернеуі түскенде оның негізгі бөлігі жабып, ал екінші қиын ауысуға келеді. Ал бір және үш ауысулары, ашық күйде болады. Мұндайда P1 қабаттан P2 менеджерде, P2 қабатқа өткен кемтіктер N1 қабаттағы электрондармен ішінара рекомбинацияланып, олардың P2 қабаттағы комбинацияланбаған заряды N2 қабаттан электрондардың екінші реттік инжекциясын шақырады. Ұқсас жолмен N2 қабаттың электрондары ішінара бізде N2 дедік, мынау N1 дедік. Ұқсас жолмен осы N2 қабаттың электрондары P2 қабат арқылы N1-ге өтіп, P2 қабаттағы кемтіктермен ішінара рекомбинацияланады. Олар P1 қабаттан қарсы екінші реттік кемтіктердің инжекциясын шақырады. Бұл процестер көшкіндік процестердің дамуына әкелетін шарттар құрайды. Егер тегістер арқылы токты қандай да бір ұстаушы токқа дейін едәуір кемітсе, тегістер жабылады және төменгі күштік күйіне көшеді. Яғни қарастырылған басқарылмайтын тегістердің ерекше кемшілігі бар. Оның ашылуы және жабылуы тек сыртқы кернеу мен тоқтың едәуір өзгерістеріне мүмкін болады. Тәжірибеде негізгі тізбектен басқа басқару тізбегі болатын тегістерлер қолданылады. Мына 13-ші суретте оны аударатын болсақ, басқару тізбегіндегі тоқ импульстің есебінен P2 қабаты көмектерімен ал N2 электрондармен толыған. Бұндай тегістер арқылы ағатын электрондық және кемтіктік тоқ басқару тізбегіндегі тоқтан әлдеқайда көп болады. Сондықтан басқару тоғының мәндерін таңдай отырып, тегістерді жүктеменің түрлі тоқтарында ашуға болады. Тегістердің жабылуы кері полярлы басқару тоғының импульстарымен жүзеге асады. Яғни мына жерде оны аударатын болсақ, тұрақты токты техникада пайдаланғанда тізбектегі токты кең шектерде және жылжыта реттеу қажет болады. Қазіргі уақытта бұл мақсаттарда басқарылатын бейсызықтық элементтер, тегістерлер кең қолданысқа ие. 14-ші суретте басқарылатын тегістердің көмегімен түзетілген кернеудің орта мәндерін басқару импульстарын беру сәттеріне қатысты реттеу принципі және сұлбасы көрсетілген. Яғни, мынадай шартты белгілер бар, мына кернеулердің импульстардың графиктеріне көңіл аударатын болсақ, бір жерде кесіліп қалып тұр, осыған кішкентай тоқталып кетейік. Мына жүктемеде отырғанымыз не? R-жік. Кернеу импульстары, U жүктемелері түрлі ұзақтыққа ие болады. Егер басқару импульстары әрбір жарты периодтың басында берілсе, онда жүктемедегі кернеу кәдімгі екі жарты периодты сұлбадағыдай болады. Егер импульстары әрбір жарты периодтың ортасында берілсе, онда түзетін кернеудің импульстары периодтың төрттен біріндей ұзақтыққа ие болады екен. Тегістерлік түзеткіштер және түрлендіргіштер өндірістің түрлі салаларына, әсіресе
электрленген транспорттың барлық түрлеріне қарқынды ендірілуде. Тиристердің көмегімен тұрақты тоқты ғана емес, сонымен қатар айнымалы тоқ тізбектеріндегі тоқ күшімен кернеуді реттеуге болады. Айнымалы тоқ тізбектерін біз алдағы уақыттарда қарастырамыз.